Бул өңүрдүн тартымдуу табигаты туризмди түлөтүүгө сураны бактыр. Таңырдын бул сыйын төлө бийликтер тиймдүү пайдаланып келет. Бүгүндө мында ирилүү сакты 50 демалыс орну жумуш иштеп тур. Онда жылына орто эсеппен 7000га жуук адам демалат экен. Алайда Парманов мырза мындай орундардагы кызмет көрсөтүү сапасын али де жетилдирүү кажет деп эсептейт. Демалыс орындарының біз осы жолдарын жөндеу мәселесін. Сонымен қатар сол жерде жаяу жүргіншілер жолдарын, электр бағаналарымен, жамдармен қамтамасыз ету мәселесін, ауыз су, газ мәселелерінде қазір осы бюджеттен қаржылар бөлініп, осы жұмыстар жасалынып жатыр. Ауданда коммуналдық түйткілдерде кезең-кезеңмен шешіліп келеді. Бүгінде аудандағы 55 елді мекеннің 51-і орталық ауыз су құбырымен қамтылған. 42 елді мекен тәулігіне 24 сағат тіршілік нәрін пайдаланып отырса, 10 ауылға ауыз су кестемен беріледі. Жергілікті билік өкілдері енді тозығы жеткен құбырларды жаңартып, халықты таза ауыз сумен қамту үшін барын салып жатыр. Дегенмен де бізде судың көзі бар. Тек қана сол енді таза судың көзін дұрыс пайдаланып, сол жерге жаңағы дұрыс су тазалайтын қондырғыларды қоятын болатын болсақ, біз енді толық таза сумен қамтамасыз етуге мүмкіншілігіміз де бар, және оған қазір бюджеттен бөлінетін қаржылардың да жоспарлары жасалынды. Жыл басынан бері атқарылған ауқымды жұмыстарды саралап шыққан аудан әкімі тындырлар тірліктерді де тізбектеп шықты. Бүгінде таулы өңірде ірі кәсіпорындар жоқ, алайда орта және шағын бизнесті дамытып ауданның әлеуетін арттыруға болады дейді аудан басшысы. Айтуынша құрылысқа қарқын беруде жоспарда тұр. Айта кетейік, жыл соңына дейін Төле би ауданында 8 үйдің құрылысы аяқталып пайдалануға берілмек. Құрылыс аяқталған соң бұл баспаналарға 480 отбасы жайғасатын болады. Мақпал Арыспаева, Марат Дәулет, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.